Түркістан облысы полиция департаментінің қызметкерлері ұлттық ұланның арнай жасағымен бірлесіп, Шымкент қаласындағы жалдамалы пәтерлердің бірінен күдікті әйелді ұстады. Ол аса ірі көлемдегі синтетикалық есірткіні сатқан. Ұсталған әйелдің жатын бөлмесіндегі кереуеттің астынан ішінде ұнтақ заты бар орамалар тәркіленді. Сараптамаға сәйкес тәркіленген заттың синтетикалық есірткі екені расталып отыр. Күдікті әйел бірден қамауға алынды. Сараптамаға сәйкес тәркіленген заттың синтетикалық есірткі екені расталды. Күдікті әйел бірден қамауға алынды. Қазіргі уақытта орта жастағы әйелге қатысты екі бірдей баппен, яғни Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 және 297 баптар бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Тергеу оқыған барлық мән жайын және Түркістан облысында есірткі құралдарын жеткізу арналарын анықтайтын болады. Сонымен қатар полицейлер есірткілік масан күйде болған жас жігітті де ұстады. Жедел уәкілдер құқықтық тәртіп профилактикалық шарасы кезінде Түркістан қаласына кіре берісте Toyota маркалы автокөлігін тоқтатып, тінту кезінде жолаушыдан синтетикалық есірткіге ұқсас ораманы тапқан. Сараптама нәтижесі бойынша аталған заттың есірткі екені анықталды. Өз кезегінде полицейлер есірткіні заңсыз сатқаны, сақтағаны және таратқаны үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылғаны туралы ескертеді. Егер сізде есірткі заттарының заңсыз айналымына байланысты қылмыстар туралы қандай да бір ақпарат болса, дереу полицияға 102 телефонына хабар беріңіз. Сонымен қатар полицейлер құқық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы кезінде Түркістан қаласына кіреберісте Toyota маркалы автокөлікті тоқтатты. Тінту кезінде жедел уәкілдер Түркістан қаласының тұрғыны, яғни жолаушыдан синтетикалық есірткіге ұқсас ораманы тапты. Алынған орама сараптамаға жіберіліп, оның қорытындысындағы сәйкес синтетикалық есірткі болып шықты.